Хабарымыз жалғастырамыз. Келер жылы Павлодар арнайы экономикалық аймағында құны 20 миллиард теңгеден асатын 9 ірі жобаны жүзеге асыру жоспарланған. Бұл туралы Нұр-Сұлтан қаласында орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте облыс әкімі Болат Бақауов мәлімдеді. Бүгінгі таңда Павлодар арнайы экономикалық аймағының экспорттық өндірісті дамыту әлеуеті жоғары. Биыл арнайы аймаққа бүкіл әлемдік арнайы экономикалық аймақтар ұйымының өкілдігі мәртебесі берілді. Бүгінде мұнда 30-дан астам өнім түрі өндірілсе, оның жартысынан астамы, яғни 16-сы экспортталады. Болат Бақауов атап өткендей, өткен жылмен салыстырғанда экспорт көлемі 1,3 есеге ұлғайған. Биылғы 9 айдың ішінде 11,3 миллиард теңгені өнімі шетелге жөнелтілген. На сегодня инвестиционный портфель. Бүгінде Павлодар арнайы экономикалық аймағының инвестициялық қоржынында 22 жоба бар. Олардың жалпы құны 205 миллиард теңгеге тең. Қаңтар 42 аралығында арнайы аймақтағы кәсіпорындар 32,5 миллиард теңгенің өнімін өндірді. Бұл былтырғы көрсеткіштен 1,5 есе жоғары. 9 прорывных проектов с инвестициями более 20 миллиардов теңге. Биылғы жыл соңына дейін жалпы құны 3 миллиард теңгені құрайтын тағы 4 жоба аяқталмақ. Олар мазут және басқа да мұнай өндірісінен қалған қалдықтарды өңдейтін серіктестік, металлургия кокс шығаратын компания, белсендірілген көмір өндіретін кәсіпорын және Спецпромсервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің инфрақұрылымдық жобасы. Аймақ басшысы елордада өткізген брифингте Павлодар облысындағы экспортқа бағытталған индустриализацияға басымдық берілетінін атап өтті. Әкімнің сөзінше, былтыр шикізаттық емес тауарлар экспортының көлемі 2 миллиард ақш долларына жеткен. Бұл 2016 жылғы көрсеткіштен 3 есе жоғары. С начала текущего года объемы экспортных поставок уже. Жыл басынан бері 1,2 миллиард ақш доллары көлеміндегі шикізаттық емес тауар экспортталды. Біздің кәсіпорындардың өнімдері жыл сайын әлемнің 40 мемлекетіне экспортталады. Оның негізгі тауарларын мыс, глинозем, өңделмеген алюминий, ферроқорытпа, құбырлар, көмір, астық және тағы басқалары. Экспортирует свою продукцию в Россию. Әкім бұл ретте отандық өнім экспорты үшін жаңа нарықтар пайда болып жатқанын айтады. Мәселен, биылдан бастап екібастұз ГРЭС-1 станциясы Өзбекстанға электр энергиясын экспорттай бастады. Ал Вектор Павлодар кәсіпорны Ресейге автокөлік дискілерін жеткізуде. Бұдан бөлек Нефтехим ЛТД компаниясы үшін Ресей, Тәжікстан және Қырғызстан нарықтарына жол ашылды. Есенбек Санатұлы, Ертіс Ақпарат.